Қазақстандық Қазковидин вакцинасын салдырған ерікті қайтыс болса, 500 000 тенгенің сақтандыру ақысы төленеді. Мұндай ақпарат Тенгриньюс порталында жарияланды. Яғни, егер екпе алған адам вакцинадан көз жұмса, немесе мүгедектікке душар болса, 500 000 қарастырылған. Осы жайында және елдегі эпид ахуал туралы тілшіміз Саят Ермек толығырақ баяндап бермек. Саят, сөз өзіңде. Әріптес, кеш жарық клиникалық сынақтардың үшінші сатысынан өтіп жатқан Қазковидин бүгінде 3000 еріктіге егілді. Егер өзің айтқан оқыс жағдай бола қалса, оларға 500 000 тенге төленеді. Сақтандыру мерзімі 6 ай. Алайда сынақтардың бірінші және екінші сатысына қатысқандар мүлде сақтандырылмаған көрінеді. Алматылық Мақсат Жақау келісім шартта мұндай пункт болған жоқ дейді. Оған тек уәделі 200 000 теңгенің сыйақысы ғана берілген екен. Мен оның себебін вакцинаның әрине құрамының адам денсаулығына елеулі қатты әсер етеді деген ойда емеспін. Сол себепті ол жаңағыдай өлім жетімге алып баратындай немесе мүгедектікке алып баратындай ішінде құрамдағы элементтер болмағандықтан жалпы келісімшартта да оны қарастырудың қажеттілігі шамалы болды. Мен өзім солай түсінемін. Қанша дегенмен жауаптылар тәуекелді ескерген болу керек, өйткені өзге вакциналардан жазым болып жатқандар жоқ емес. Мәселен, танымал Pfizer-ден көз жұмғандардың өзі әлем бойынша 100-ге таяп қалды. Ал қазақстандық вакцина әзір жағымсыз әсер білдіріп жатқан жоқ, сыңайлы кім-кім, ал саясаткерлеріміз дін аман. Мәселен, клиникалық сынақтардан тыс екпе алған президенттің көмекшісі Ерлан Қаринге сенбі күні екінші доза егілді. Бірінші екпеден кейін қандай да бір жағымсыз әсер сезбедім деп жазды ол Instagram және Facebook парақшаларында. Ал қазақстандық вакцинаны алғашқылардың бірі болып сынаған Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевтың сұхбат берерлік уақыты болмады. Түске дейін жиналыс, ал түстен кейін қабылдаулар. Соған қарағанда атқамінер тәуір көрінеді. Мұны әкімнің баспасөз қызметі де растап отыр. Денсаулығында еш ақау байқалмаған, әдеттегідей қызметін атқарып жүр. Осы күндер мысалы әкім көп балалы аналармен кездесті. Жорда өткен сайлауда дауыс берген болатын. Одан да басқа бірқатар шараларға қатысты. Протокол бойынша вакцинаның екінші дозасы 21 күн өткен соң салынады. Бердібек Сапарбаев екпені ертең салдырады деп жоспарланған. Ал Қарағандыда шығарылған ресейлік Спутник V вакцинасының алғашқы 6000 дозасы тексерістен сәтті өтті. Енді сәйкестік паспорты алынғаннан кейін вакцина Қазақстанда ресми тіркеледі. Ал теріскейдегі көршіміз бүгіннен бастап жаппай тегін екпе салуды бастады. Бастапқыда оны медицина қызметкерлері алған еді, енді жаппай халыққа егілетін болады. Алдымен оны мұғалімдер және созылмалы ауруы бар ресейліктер алады, кейін қарапайым халық ала алады. Сөз соңында елдегі эпидем ахуал туралы айта кетейін, жағдай мәз емес, аты жаман індет өршіп барады. Қазақстанда өткен тәулікте коронавирус жұқтырғандардың саны 1000-нан асып кетті. Нақтырақ айтсақ, 1003 жағдай тіркелді. Мұндай көрсеткіш соңғы бірнеше айда болмаған еді. Бұл жолы Павлодар өңірі антирейтингтің басында тұр. Керекуде 155 науқас анықталған. Нұр-Сұлтанда 125 адам вирус жұқтырған. Алматы қаласы мен Ақмола облыстарындағы тәуліктік өсім 100-ге таяп қалған. Ол ома еліміздің 5 өңірі қызыл аймаққа енді. Олар Нұр-Сұлтан қаласы, Ақмола, Атырау, Қостанай және Павлодар облыстары. Сары аймақта Алматы қаласы, Алматы, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстары орналасқан. Қалған өңірлер жасыл аймақта. Менде бар ақпарат осы. Әріптес, сөз тізгінін өзіңе қайтардым. Ақпаратыңа рахмет. Айта кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Саят Ермек.